Мәртөктің Саржансай ауылында жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешені бой көтерді. Бір мезетте 150 бала жаттығатын залда спортпен шұғылдануға толық жағдай қарастырылған. Енді спорт үйірмесіне қатысу үшін балаларға аудан орталығына барудың қажеті жоқ. Саржансайдағы спорт кешенінің ашылуы ауылдықтар үшін жаңа жыл қарсаңындағы жағымды жаңалық болды. Сондықтан болар салтанатты рәсімге үлкен кіші бәрі жиылды. Мәртөк ауданының әкімі Алмас Салықбаев тұрғындарды құттықтап, ауыл жастарына спортта зор жетістік тіледі. Осы жыл қарсаңында бүгін ауданымызда тарихи жағдай, ауылымызда дене шынықтыру кешені ашылып, өзінің жұмысын бастауға дайын. Өздері білетіндей облыс әкімі Оңдасын Оразалин тапсырмасы сәйкес былтырдан бастап біздің ауданда бюджеттен қалған өзіміз қаражатымыздан 200 миллион теңге қаржы бөлініп аудандық бюджеттен осы ғимараттың құрылысы бастап жаздыгүні осы ғасырда іске беріліп жатыр. Аудандық бюджеттен ең бірінші салынып жатқан дене кен шынықтыру бірі деп айтуға болады. Ғимараттың бой көтеруіне аудандық бюджеттен 205 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Мұнда бұқараның спортпен шұғылдануына толық жағдай жасалды. Жаңа залда бір мезетте 150 адам жаттығалады. Ауыл азаматтары еркін күрес, тоғыз құмалақ, үстел теннисі үйірмесіне қатысу үшін аудан орталығына немесе қалаға бармайтын болдық деп қуанып отыр. Бұл да кешен болмай, балдарымыз әр жерде кішкентай залдарда жаттығу жұмыстарын жүргізіватса, енді мұндай үлкен залда ойын залдарын арай дамытатын боламыз. Бұл жасөспірімдерге және ауыл тұрғындары үшін үлкен мереке. Бұл деген болашақ жастарымызды жоғарғы жетістікке жетелейді деп ойлаймын. Алты көшемізге жол тартылды, көшелерімізге жарықтандыру мен жабдықталды. Міне енді бүгін қуанышымызда шек жоқ. Осындай үлкен бізге спорт кешені ашылып, кішкентай балаларымыздың да қуанышында шек жоқ. Барлығы осындай спорттың бірнеше түрімен айналысып жатыр. Барлығына осыны сауатқан басшылықтардың барлығына өзіміздің ризашылығымызды білдіреміз. Келе жатқан жаңа жыл баршамызға құтты болсын. Бүгінде Мәртөк ауданында спорттық нысандардың қатары артып келеді. Биылдың өзінде Қаратоғай ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылыс жұмыстары басталды. Сондай-ақ дәл осындай спорттық кешен 2022 жылы Родниковка ауылында салынады деп жоспарланып отыр. Райгүл Еншібай, Әйгерім Бауыржан, Ақтөбе телеарнасы.